Қасым Жомарт Тоқаев Қазақстан президенті қызметіне ресми түрде кірісті. Нұр-Сұлтанда мемлекет басшысының ұлықтау рәсімі өтті. Онда президент Қазақстан халқына ант берді. Өзіне жүктелген мәртебелі міндетін адал атқаруға уәде беріп, халықты не мазалайтынын айтып, ол түйткілдерді шешудің жолдарын көрсетті. Жаңа басшының елді дамытудағы басым бағыттарын тыңдап қайтқан әріптесім Салтанат Нысанбек толықтырсын. Тәуелсіздік сарайы әпсәтте ертемен келген қос палатаның депутаттарына, конституциялық кеңес мүшелеріне, жоғары соттың судьялары мен шетелден келген елшілерге лық толды. Ұлықтау рәсімі өтетін залға ең алдымен Қазақстан Республикасының туы, штандарты мен ата заңы әкелінді. Бірінші болып залға еліміздің тұңғыш президенті елбасы Нұрсұлтан Назарбаев кірді. Бұдан соң Қасым Жомарт Тоқаев келіп, Қазақстан халқына ант берді. Жаңа президент 31 сөзден тұратын анттың әрбір сөзін шегелеп айтты. Қазақстан халқына адал қызмет етуге, Қазақстан Республикасының конституциясы мен заңдарын қатаң сақтауға, азаматтардың құқықтары мен бостандықтарына кепілдік беруге, Қазақстан Республикасы президентінің өзіме жүктілген мәртебелі міндетін адал атқаруға салтанатты түрде ант етемін. Міне осы сәттен бастап президент ресми түрде қызметіне кіріскен болып саналады. Бұдан соң Қазақстан Республикасының мемлекеттік әнұраны орындалды. Ал Орталық сайлау комиссиясының төрағасы мемлекет басшысына Қазақстан Республикасы президентінің куәлігін тапсырды. Ұлықтау рәсіміне орай Қазақ елі алаңында зеңбірек атылды. Тоқаев қазақстандықтарға үнемі есеп беруге, оны сөз жүзінде емес, іс жүзінде орындауға уәде берді. Бұдан соң президент халықты толғандыратын мәселелерге бірден біртіндеп тоқталды. Өзекті деген әлеуметтік түйткілдерді шешу, кәсіпкерлерге қолдау көрсету, әр азаматтың құқығын қорғау. Ол мемлекеттік органдардың халыққа әділ қызмет көрсетуі жайлы сөз қозғады. Халықты толғандырып отырған басты мәселе табыс көлемінің азаюы. Халықаралық қаржы нарықтарының тұрақсыздануы, теңгенің девальвациясы халықтың табысына кері әсер етті. Миллионнан астам азаматтарымыз банктен несие алуға мәжбүр болды. Табысы жоғары және төмен азаматтардың арасындағы алшақтық біздің қоғамды мазалайтын тағы бір өзекті мәселе. Әрине, мұндай құбылыстар бүкіл әлемде бар, дегенмен тоқмейілсіп отыра беруге болмайды. Сондықтан дәл осы өткір әлеуметтік, экономикалық және саяси мәселені шешу, ортақ мерзімді кешенді шаралар қабылдау қажет. Жаңа президенттің елді дамытудағы басты бағыттарын тыңдаған халық қалаулылары да өз пікірлерін білдірді. Депутаттарды әсіресе сапалы білім беру мен түрлі санаттағы азаматтардың қолжетімді баспанаға ие болуына айрықша мән берілгені қуантты. Көтерілген сұрақтардың бәрі, алдыға қойған мақсаттардың бәрі өте орынды, кезекті, дер кезінде. Қазіргі міне ең бірінші ол шынымен әділдікті ғой елдің бәрі қалайтын әділдік, себебі әрбір неден көріп отырамыз, жан жақтан кейбір заңды орындамаған елдер болып отырады. Оны халық көргеннен кейін әрине оның бәрі әсер етеді ғой. Сондықтан ең бірінші әділдік, сол үшін тапсырма бергені үкіметке және әкімдерге соны жан жақты қарауға ол өте орынды. Әрине әлеуметтік жағдай, оны елбасы да өне бойы көтеретін, бірақ мына кісі тағы да нақтылап оны жан жақты көрсетті. Қасым Жомарт Тоқаев сондай ақ сыбайлас жемқорлық мәселесінде тілге тиек етті. 1 қыркүйекке дейін жемқорлықтың мөлшерін мейлінше төмендетуге бағытталған реформалар әзірленетінін алға тартты. Салтанат Нысанбек, Жігер Бабаханов, Алматы телеарнасы. Президент Қасым Жомарт Тоқаев Нұр-Сұлтан, Алматы, Шымкент қалаларының және басқа да облыс әкімдерінің өкілеттігін тоқтату туралы жарлыққа қол қойды. Бұл туралы Ақорданың баспасөз қызметі хабарлады. Бұл шешім Қазақстан Республикасы Конституциясының 87-ші бабы 5-ші тармағына сәйкес қабылданыпты. Сондай-ақ мемлекет басшысы өзіне тікелей бағынатын және есеп беретін мемлекеттік орган басшыларының өкілеттігін тоқтату туралы жарлыққа да қол қойды. Әзірге әкімдер мен мемлекеттік орган басшылары орындарына жаңа басшы тағайындалғанға дейін өз міндеттерін атқара береді.